So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, I know. Сәлем, достар! Сендер мен Малибден және де, иә, о, дауысты өшірдік. Не де болса, музыка авторский правада жаман болады. Так, біз ойынды бастадық сразу. Бұл ойында біз бірінші жетуіміз керек ең соңына дейін. В смысле? Мә, мен озып бара жатырмын. Е, мен тоқтай тұрыңдар. В смысле? Отдачасы жаман. Иә, бұл жерде скользко, скользко, скользко. Бұл тез переход жаңа ойынға. Бұл ойынның аты, если что, бұл ойынның аты, если что, Roblox. Өздеріңіз ойнатыңдар. Так, мен жеттім. Yes. О, Малибден бро последний. Охо. 6 секунд, жаңа ойын басталады. Біз оған дейін горканы өткізейік. Бұл сервердің лобби сервер. Аты Epic Mini Game. Бізді де табуыңызға болады. Біз ойнайтын да шығармыз. Бізді тауып, бізбен ойнауыңызға болады. Бұл жерде бұлттар болады. Бізде бұл жерде екі команда. Осы бұлттарды біз бояуымыз керек өз команданың түсіне. Түсіндің ба? Давай. Міне, міне. А. Мен көкке боядым. Сен қандай командасың? Мен көкке. Тоже. Иә, ай, менде жүрмей қалды. О. Менде жүрмей қалды. Опа. Ең артында тұру керек та, сонда аналар бояғанда ең сонда өзіне боялады да. Сондай тактика ғой менде. Менде білмеймін қазір, достар. Менде чуть управление қызық болып тұр. О, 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 о. Партия пришло. Біздікілер вообще тұрып алған бір орында. Опа. Опа. Оп. Кімдер жеңіп отыр? Алысады ең соңында. О, біз жеңдік. Good work. Вроде біз жеңдік. Иә, біз жеңдік. Иә, біз жеңдік қой. Так, магазинде менде 50 не? Петс алайық. Петс. Ну, түсіндім, может, не алып болатын. Жоқ, пачка. Пачка. Мен бұрында компта ойнағанда менде уже жануарда болған, барлығы да болған. Ай, менде логотип болды. Все, кетті. Так, қазір мен бозамын. О, мен басам. А, жоқ. Бұл ойынды мен түсінбеймін, әйтеуір бірдеңе басу керек. Бұл жерде басу керек. Білмеймін, бірақ қандай кнопка. Әйтеуір басу керек көп. Өте көп басу керек сен ортасында. Достар, мен бұл ойынды түсінген жоқпын. Кім түсінді? Комментарий жазып өтесіздер. Және де лайк, подписка, колокольчик. Мен әйтеуір барлық кнопкаға басып жатырмын, өзім білмеймін не істеп жатқанымды. Бұл жерде қалай істейтінін. Кім бұл жерде қалай ойнайтынын білсе, комментарий жазып өтіңіздер. Өкінішке орай, біз білмейміз. Мен білмеймін. Магма мына жақта сокын ішіп жатыр. Так. Сен білмеймін. Маған. Мен қызыл болдым. Мен түсінген жоқпын. Мен де бастым әйтеуір. Аккаунт 13+ дейді маған. Мен 13-те емеспін. А, бұны білемін, бұл жерде әртүрлі жерлерден әртүрлі ловушкалар болады, сен содан уворачивать етуің керексің. Компьютерда бұл оп оңай болатын, бұл жерде секіріп тиісті. Ал телефонда мен білмеймін. Сол үшін қазір көреміз. Ай, лагать етіп қалды, лагать етіп қалды. Ну, мен де лагать етіп қалды. Басқаларын білмеймін. Ал, бастадық. Ой, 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 ой. Пушкалар. Баба. Тірісің ба, Магмын? Тірісің, жүрсін, жүрсін. Баба. Өлдім. Ха, мен бір жерде тұрмын, тіпті тиіспейді әйтеуір. Мен АФК тұрмын, ол тиіспейді маған ешкім. Мә, мен ол читер неместі тауып алдым. Әйтеуір тұрмын бір жерде, ешкім тиіспейді, жақсы. Просто отлично. 14 секунд. Уа! Ай, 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 былай тұр, былай тұр. Былай тұр, былай тұр. Мәссаған, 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 былай тұр, былай тұр, былай тұр. Я должен выжить. Вау! Тұрмын, тұрмын. Секунд, бір секунд. Есть! Екі адам қалдық тірі. Ол мен және де принцесса бірдеңе бірдеңе. Хай, па-па-па дейді. Ой, па емес, смайлик. Көп адам болғанымен чуть лагать етіп тұр. Only parts space. А, бұны білем. Бұл жерде, жерде знактармен көрсетіп тұрады, қай жерге бару керек екенін. Сол арт, соның артынан жүру керек. А если дұрыс баспасаң, астыға түсіп құлап түсесің. Бұл ойында да. Әйтеуір компьютерде оппаны, бұл жерлер. Ой, мен отдалять ететін орны. Ай, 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 мен лагать етіп тұр. Кешіріңіздер. В смысле? Айттым ғой, бұл жерде луч болады, сол лучтың артынан бару керексің. Дұрыс жүрмесең, құлап түсесің. Мен просто біреулердің артынан жүремін. О, мен көрдім. Мына жерден бір жер, осы жерге бару керек. Вай, мен Анастасия жетті. Менде лаг болған соң менде тұрып қалды. Білмеймін, менде лаг етеді. Хотя мен нормально болу керек. Ауыр ойын шықты негізі. Ауыр емес, просто о, волейбол. Енді Серьезно, волейбол? Топтарды лақтырамыз, достарым. Көк пен қызыл против. Қайтадан біз Магмаға қарсы ойнайтын шығармыз, как всегда. Мен қызыл. Мен көкпін. Қазір ойын басталады. 1, 2, 0. А, мен лагать етіп кетті. Қалай тебетінін білмеймін әйтеуір. Уа, өзім ұшып кеттім. А? Қасына кетті. Достар, менде записінің арқасында лагать етіп тұр. А былай өзі лагать етпейді. Что, айып етпеңіздер. Скоро компьютер дұрысталады, сонда компьютерде ойнаймыз. Я красненький. Көріп тұрғандай менде лагать етіп тұр. О, мен тептім. Бір допты хотя бы тептім. Мен жүрмін әйтеуір бесполезен. Так, біреу жеңді ма? А, жоқ. Не, мынау просто Нифига себе, пошли, то вообще. Мынау мен настройкасын өзгертетін шығармын, мынау. О, нифига себе, чё, полетел? Управлениесі қызық екен. Кіп кішкентай. Капец лагать етіп. А, сен жеңдіңдер, біз ұтылдық. Ай, мен компты. Опять. Менде неше коин? 60 коин. Менде аз. Менің өз аккаунтым болатын, оның паролін ұмытып қалдым ол жерде. Менде басқа скин уже. Ода басқа скин және де өзімнің жануарым болатын, басқа көп зат болатын ол. Если мен оның паролін тауып алсам, онда маған енді жақсы болады. Басталды. Бұл жерде лазерлар болады, содан өтуіміз керек. Қай жақтан білмеймін, қай жақтан болады. Ай, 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 ай. Мен ана жақтан ба? Ай, менде лагать етіп тұр. Ай, мен өлген жоқпын. Менде жарты қылып қалды. Менде лагать етпесе болды. Басқасы оп-оңай. Ой, секірсейші. Ай, мен өлдім. Өлдім мен. Что-то фигня, я лагать етіп қатты. Жүзін үлгермейсің. Енді қараймын. Что-то фигня. Стабильный версия ма, білмеймін. Достар, комментарий жазып кетесіздер. Сіздерді лагать ете ме, лагать етпей ме? Бізде лагать етеді. Либо ол көп ойыншылар болған соң бізді лагать етеді, немесе көп движение сондай. Білмейміз. Майнкрафтта сейчас лава шығады. Иә. В смысле, я занесу? What the fuck? Ай, мен мынаған. В смысле мен толкать тұрмын? Уи. Да? А, мына жерде еще секретный проход бар. Бұл жерде түктес. Жай проход секретный да емес, иә, бұл жай шахта. Ай, лагать етіп отыр. Оп, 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 оп. Опа, новый. А, бұл жерде біз бір-бірімізді итеруіміз керек па, сондай бірдеме. Мен бұл ойынды ұмытып қалдым уже. О, бастадық. Ты чё, в смысле? Так, қазір. Бізге не беру керек? А, во. Берді. А, мені итеріп тастады. Мен әлі тірімін. Мен ойлаймын, жай қашу керек деп, итеріп те керек жоқ. Қалай атады вообще мен білмеймін. Үстінен басады, иә, жай? Өзіміз білмейміз управлениесін, әйтеуір жүрміз секіріп. Ай, мені итеріп тастады бір қыз. В смысле? Ұятсыз, итерме мені. О, рахмет. Ортаға лақтырып тастады. Кешіріңіздер, бұл лактар. Ай, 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 ай. Білмеймін, ататын білмеймін, өзім алып жүрмін. А, экранға басуым керек сендер. О, рахмет, мені итеріп тастады. Мен әлі тірімін. 12 секунд. Е, магмон керек жоқ. Это не я, мен вообще сюда. О, бір қызды лақтырдым. А, жоқ. Мен емес, мені лақтырды. Вообще жай жүрмін. Магман мені итеріп тастады. Ұятсыз. А, болды. Е, маған ақша берген жоқ па? Hello, darkness, my old friend. Ай, ай, ай. Лагать етпе, лагать етпе. Так, а, бұны білем, бұл жерде біз банка тауып алуымыз керек. Бұл пустыня сияқты ғой, біз Кішкентай бір банканы? табамыз, сосын голод сумен, короче, ішеміз де, сосын суды жаңағы банканы тез таба алмасаң өле бастайсың. Так. Мынау управлениесі жаман екен. Мынау үлкейту керек та. Кішкентай. Міне, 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 құлады, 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 лагать етіп жатыр. А-а-а. Жер тұру керек, короче. Міне, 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 міне. Ей, маған берсейші. Міне, лагать етіп жатыр мен. Бұл жерді желінетін шығармын осы. Міне таптым. Ай, Я убил. ішіп жатқам. Менде екі банка болды, қалай өліп қалдым мен? Ішіп жатқам, әйтеуір өліп қалдым. Екі банка болды ма? Не, ішу керек, бұл қалай ішетінін білмеймін, вроде. Үстіне басқан кезде ішеді, мен бастым оны. А, ішіп бітірмегенсің ғой. Білмеймін әйтеуір. Аналардың артынан көріп. Лиану Зукуро. Жеңіп жатыр. Кімде компьютер істейді, олар тез ойнайды, күшті ойнайды, жақсы. Ол жерде управление оп-оңай. Конечно, управление оп-оңай ғой. Бізде клавиатура. А, менде клавиатура бар ғой. Тығып ойнауға да болады. О, болды, спектейт бітті. Так. А, ол менде бірақ тоже сынып қалған скин. Долгая история. Менеке. Өзі А, мынаны білемін, бұл жерде газ шамасынан сосын газ шығады, иә, сосын нету керек, және де Поворачиваться надо. кіреді, шығады, сосын бітті, ойын бітеді. Қазір біз бұл үшін нетіп алайық. О, осылай тұру керек. Так. Бұл жерде мен қатты, ну, прозрачный да бұл жерде. Кет, Малида, мен қасыма. Пар. Жоқ, бұл жерде. Сенің қасында қазір неге барып келсек? Пардың ішіне. Так, мына жерде пар. Мына жерде пар. Так, болды, вообще басқа жер жоқ вроде. Ай, мен қалай түстім? А, өліп қалдым. Мен де өліп қалдым. Нет, в смысле, даже не істеу керек, астына пар шығып жатыр. И чё? Сол парға түссең бітті, өлесің. Бля, бит. А сендер қалай ұшып тұрдыңдар ауада? Ауада ұшпайсың, ол просто анау лифт түсіп бара жатқан соң. Сондай не. А мен астына. Көп ойындар сондай ғой әйтеуір. Менде запись әйтеуір лагать етеді. Запись бізде неше минут? 14 минут. 20 минутта тоқтатын шығармыз. Келесі видеода осы ойынды көргіңіз келсе, және де жаңа карта, жаңа серверде ойнағылар. Достар, келсек 20 лайк болсын. Нормально. Ну хотя бы он. Хотя бы бір. Ну хотя бы бесеу. Хотя он. Он нормально. Хотя бы 5, өйткені бізде менің каналымда әлі 5 ақ подписчик. Каждый раз бір лайк. И все. 20 лайк деген ол. Достарына айтып, там баса сал. Раз, раз. Иә, досына айтуды ұмытпа. Біздің видео туралымыз, біздің осы канал туралымыз. Міне, Control Chains, Parches. Контроллер? Parches дейді. А, бұл жерде артында не болады? Астынан пар болады, сол пардан нету керек. Опять? Иә, бұл жерде бірақ оп-оңай. Сегіз, мындан сегіз. Ой. Астына түсін. Қашан бастайды? What the fuck? А, міне басталды. Астынан уже шығып жатыр. Ай, ай, ай. Кешіресіздер. Так, ортадан шығады вроде. И. А, міне үстінде тұр, үстінде көріп тұрсың ба? Анау артында. Терезеде, иә, сол жүрген, не, сол басып жүр. Иә, сол басып жүреді. Так, ол қазір басады ортасына, қасына. Уже біліп тұрасың қайсына басатынын. Қазір мына жаққа басады. В смысле? А, мына жер газ типа кетпеген ғой. Жарайды, жарайды, енді түсінеміз. Так, мен түсіндім, лаг қатты болады, когда жақындатып алыстатқанда және де көп адамның бетіне қарағанда. Ешкімнің бетіне қарауға болмайды, кетіне қараса. Ай, ай, ай. Мынау паркур ма немене? Крам бесленді. Арал какой-то. Ледяной арал. Крамбл деген білмеймін. Кім ағылшынша біледі? Күшті. Ой, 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 ой! Мен сразу құлап өліп түсе жаздым. А, бұл жерде лед құлайды. Сол құлайтын болды да. Короче, выжить надо. Тура мен! Да блин, ну как так? Тура мен, тура сол жерге тағы кірдім. Ясно. Так. Бізді далада бір кісі ағалап жатыр. Достар, сіздер естіп тұрған, естімей тұр деп айтады. Мен әлі құлаған жоқпын. Менің артымнан көріне болады. Мен әлі тірімін. Менің қасымда бір қыз бар. Бұл жерде движение де болу керек. Уф. Так. Маған уже жақындап жатыр. Я тебя вижу. Менің артымнан қарап тұрсың ба? Или сен тірісің ба? Сен тірісің ба? Жоқ. Сен артыңнан. Ай, бұл жерде уақыт жоқ екен, типа кетіп қалудың орны. Бірақ бар шығар. Ай, ай, ай. Бұл жер Иә. Ана қыз не істеп қалған? А, бұл жерде біз жерді қазуымыз керек. Қалай? Білмеймін, қазып көреміз. А, блин, как плохо, когда не можешь. Енді компьютерде мышкамен қазасың, а вот телефонда білмеймін. Қазір бізге не береді? Кирка. Сосын білмеймін немене қазатынын. Жай вроде кім көп жер қазады сол. А, просто ұрасың экранға. Мен алдыға кеттім, білмеймін қай жаққа бара жатқанымды. Ай, ай, ай. Опа. А, біреу менің қасыма біреу келді. Кетіңдер. Менің жерім. О, мен таптым. Ұттың? Таптым. Маған бір не болды? Чип, ой. Мен бірдемені істедім. Сол үшін маған ұмытып қалдым. Кешіріңіздер. А, надо вроде машинаның үстінде отырасың и сол жерде, білмеймін, сол ма, ол емес па? Ол машина ма вообще? Үстінде боласың и иә, сол мына жерде қазір препятствие болады, солардан нетуің керексің. Бұл негізінде оп оңай. Ең артында тұрған жақсы. А, Все понятно. Ай, ай, ай. Ох, блин. Мен тірімін. Менде бірақ орта хп қалды. Ясно, ана жерде мен жүзіп үлгеріп жатқан жоқпын. Управлениесі жаман екен. А! Нифига себе. Тірімін әлі. Ай, ай, ай. Ай, мен өлдім. Менде управление. Мынау управлениесі жаман. Мынау секіру оп оңай, енді мынау жүру деген кіп кішкентай, бұны өзгертуге болатын шығар. Біз бұны өзгерткен жоқпыз. Сол үшін шығар. Енді бұны үлкейткен жақсы, өйткені көп серверлерде мына жерде реклама тұрады, сосын осы управлениені заграждать етіп тұрады. Менде 70 поинт. Сенде неше? 100 шығар. Сен команда бөлінгенде жеңді ғой көп. Happy Sister Fun Time. Аты үлкен екен ғой. Бақытты сестра, веселый уақыт. Английский ма деп. Оп, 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 оп. А, бұл жерде скакалка, сен секіріп тұруың керексің. Бұл жерде Сен астына скакалка өте ме? Иә, бұл жерде анау көрсің ба? Ең кішкентай жерін, сол жерден бастау керек. Бастағаның қиын да. Бұл жерде жай секіріп тұрасың. Бастағанда урон алуың мүмкінсің сразу. Опа. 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 Оп. Мен жеңіп қалдым. Ұтылдым енді. Блин, ана жер лагает, серьезно. Секірдім деп ойлайсың, оказывается, қалып қойдым вообще. Так, басқаларынан көрейік. Қайтадан қайталап айтайын. Кімде компьютер істейді, бұл ойынды тез ойнап, тез жеңіп, тез. Короче, оп оңай. Е, в смысле, мынау тиіп отыр ғой? Қалай ол секіріп отыр? Бізде лаг қой. Задержкамен келетін шығар, білмеймін. Так. Маған ой, компьютерде түсіру үшін маған программалар скачать ету керек түсіру үшін. Телефонда барлығы бар. Опа, секіру керек қой деп бізге? Иә. Кім телевизорда көлді, ой, көлді. Көрді. Көрді, бір передача болатын, сен білесің ба? Иә, былай айналып та бәрі секіреді. Барлығы секіретін. Құлайды, сол лай Шын, лай. Лай емес, ол жерде тоже су болатын, бірақ білмеймін, лай да болатын шығар. Лай бір, лай жоқ. Бұл жерде лактар болуы мүмкін тоже, так что байқа. Компьютерда ойнағанда бұл тез емес, жай айналатын сияқты. Ай, тұр, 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 тұр. Мен құлаған жоқпын әлі. Я не упал. О, мен тұрмын. Мен де құлаған жоқпын. В смысле? Лагаттар қалды менде. Давай. Эй, болды осы кіші. А! Өлді ме? Иә. Ясно. Секундтар көп. Зың, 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 шың, шың, шың. Білмеймін, әйтеуір жүремін. Ешқай жерге міне алмай, ішіне кіре алмаймын мен ол шахтаны, өйткені лагать етеді. Жестко. Былай картаны көрсетуге болады, бұл горкаға бара бермей. Мынандай үлкен лобби. Лагает, лагает. Как тихо. Музыка екен. Бұл музыканы қоспайтынбыз. Не, білесіздер, ютубта авторский право бар. Сол үшін ішінде музыка болуы мүмкін, авторский право. Өзіміздің бір музыкамызды қоятын шығармыз артқы фонда. О, мен оттың үстінде тұрмын, бірақ жанбаймын. Мынау білмеймін не істейтін бұл жерде. Опа. Ой, осы магмын осы бұл осы, ой, маған біреу достық тастады, отзыв, иә, принимать етемін. Достар, біз осы жерге кірулерімізге болады, мен осы жерде ойнайтын да шығармын. Мен ол жерді түсінген жоқпын. Достыққа, а, бұл жерде бізге қылыш береді вроде, сосын төбелесесің. О, в смысле? А, жоқ, бұл жерде типа не болады, маньяк па сондай, содан қашып. Ей, тура маньяктың қасындамын ғой. А, мен де бұл жерде тығылатын жер білемін. Бұл жерде тығылып қаласың, все. Нафиг. Осы біздің последний ойын шығармыз, өйткені мен записьті тоқтатамын. Менде уже 24 минут. Өлең айтып кеттім ғой. Е, маған кел, маған кел, мен елканың астында тұрмын. Мен сені көріп тұрған жоқпын. Неге түсші? Астына. Сен өлтірдің ба? Ясно. Анау еще тез жүгіреді, Иә. Мен тығылып қалдым. Елканың астына. иә? Тура же Ду-ду. қыз қасына. А, менің қасымда бір қыз. Мен қыз қасына тұрды да, и резко сол маньяк болып. Полина. Менің артымнан қарауына болады. Менің қасымда Полина деген қыз тұр. Привет, Полина. Как дела? Е, мынау тура елканың астына. О, неужели мен коин алдым? 40 коин, ой, рахмет, достым. Достым. Менде 70 коин бар әлі. 70? 700 емес пе? 70? Странно, странно. А что здесь? А, бұл жерде команда бөлеміз. Көк, енді команда бөлінген кезде қызыл көк болады. Бұл жерде біз ағаштар кесуіміз керек. Осы енді точно последний ойын, өйткені запись бізде көп болып жатыр. Ағаш таңдап қой, қазір біз кесеміз. Ал, сен қандай командасың? А, мен қызыл, как всегда. Біз жеңеміз, қорықпа. Енді біз жеңуіміз керек, достар. Мен басып тұрмын. Ну, если надо, не істеу керек? Менің қасымда еще біреу тұр. А, понятно. А, мен ұрып тұрма. Мен ұрып тұрмын деп ойласам, ұрып тұрған жоқ екен ғой. Өте тез. Так, бұл жерде осы жерде бір ағаш болатын. Ой, біз жеңілетін шығармыз менің арқамнан. Мен вообще де көп ұстап тұрмын. Бірақ. А, вперед, Малиден. О, бір ағаш кетті. О, біз жеңетін сияқтымыз, өйткені бізде. А, жоқ, бізде үш ағаш қалды. Ай-ай-ай-ай. Біздікілер бір ағаш үшін толпамен барады. Сейчас сонымен, достар. Ал, достар, сіздермен қоштасатын уақыт болды. Сау болыңыздар. Как ты быстро закончил, деме? Достар, лайк пен подписканы ұмытпаңыздар, как всегда. Ал біз аяқтаймыз. Ал, сау болыңыздар.